Министрлер кабинетінің төрағасы Құлбек Чапаров Ошқа болған іссапарына алғанда Ош Баткен Рызақов жолын алғанмен танышты. Белгілі кетсек, аталған жолдың құрылыс іштері 2023 жылы басталған болды, бірақ онда бір ғана қалатынына асфальт басылған. Ал еми жолдың екінші қатарына асфальт басу іштері 2024 жылы июнь айында басталады анық болды. Азыр көшіп жатқан тендер процестер кечігіп жатады. Соң бұл мен үшін үлкен әрекет болып, мен үшін